Демалыс күндері әлемнің бірқатар елінде сайлау өтті. Бірі жаңа президентті таңдаса, енді бірінде жергілікті халық парламент депутаттарына дауыс берді. Әр жерде саяси доданың қорытындысы әртүрлі. Тіпті мүйізі қарағайдай саясаткерлердің өзі күтпеген нәтижелер шықты. Жер-жердегі сайлау туралы әріптесім Ғани Мұқашұлы айтады. Ғани, ақпарат қайырлы кеш азамат. Расымен де жер-жерде сайлау болды. Мысалы, Бразилияда жергілікті жұрт жаңа президентті таңдау керек болған, алайда жеңімпаз анықталмағаннан кейін екінші кезең болады деп шешілді толығырақ шартарапта. Жақсы. Кеше Бразилия халқы сайлауға барды. Оған сайлауда 11 үміткер қатысты. Кандидат жеңіске жету үшін сайлаушылардың жартысынан көбінің дауысын жинау керек. Алайда үміткерлердің ешқайсысы бұл көрсеткіштен аса алған жоқ. Бразилияның жоғарғы сайлау соты келтірген дерек бойынша бірінші кезеңде 76 жастағы саясаткер Лула да Силва жеңіске жетті. Оған сайлаушылардың 48% дауыс берген. Екінші орынға 43% дауыспен қазіргі президент Жайыр Болсонару жайғасты. Осылайша өзге қарсыластардан оқ бойы озған екі үміткер сайлаудың екінші кезеңіне өтті. Ол қазанның 30-ына белгіленді. Бізге қазіргі мемлекет басшысымен бетпе-бет дебат өткізу мүмкіндігі бұйырды. Ол Бразилия халқының арқасы. Енді алдағы пікірсайыста президенттің өтірік айтуды ары қарай да жалғастыра бере ме, әлде өмірінде алғаш рет шындықты айтуға көше ме деген сұрақтың жауабын білетін боламыз. Кешегі өткен сайлауда қазіргі президенттен озып кеткен Лула да Силва жөнінде не айтуға болады? Әрине, дәл қазір оған қандай да бір баға беру қиын, бірақ сарапшылардың айтуынша Лула 2003 пен 2010 жылдар аралығында ел басқарған кезде Бразилия экономикасы мен қоғамы қарқынды дамыған. Соның арқасында ең танымал саясаткерлердің біріне айналды. Ал Болсонаруға келер болсақ, оның осы сайлаудағы басты артықшылығы дәл қазір мемлекет басшысы қызметін атқаруында. Сонымен қатар парламент тарапынан үлкен қолдауға ие. Айта кетейін, Бразилиядағы президентті сайлау қорытындысы тек мемлекет басшысына ғана емес, сондай-ақ штаттар мен федералды округтар губернаторларын анықтайды. Депутаттар палатасы мен федералдық сенаттың 1/3 бөлігінің құрамын толығымен жаңартады. Аймақтық жаңа депутаттар да белгілі болады. Ал Болгарияда кезектен тыс парламенттік сайлау өтті. Соңғы 1,5 жылда осымен 4-ші рет ұйымдастырылып отырған саяси додаға 23 партия мен 6 коалиция қатысты. Ақырында бұрынғы премьер-министр Байко Борисовтың ГЕРБ деп аталатын партиясы жеңіске жетті. Оппозициялық альянсты дауыс берушілердің 1/4 қолдады, бірақ бұл министрлер кабинетін жеке дара құруға жеткіліксіз болып тұр. Сондықтан аталған партия өзіне одақтас іздеу қажет, дейді сарапшылар. Сайлау қорытындысына еш таң қалмадым. ГЕРБ партиясы бұдан үлкен нәтижеге қол жеткізеді деп ойлағанмын. Возрождение партиясының нәтижесі жаман емес. Бұған дейін елде тіркелген партиялардың бәрі Байко Борисов пен оның серіктестері сыбайлас жемқорлыққа барды деп айыпталған еді. Саясаттанушылардың сөзінше елдегі дағдарысқа кінәлі дәл осы партия екен. Соның кесірінен Болгарияда саяси толқулар, сыбайлас жемқорлыққа қатысты жанжалдар мен жүзеге асырылмай қалған реформалар жиілеп кеткен. Босния және Герцеговинада да жалпы ұлттық сайлау өтті. Ел азаматтары парламенттің 518 депутатына дауыс берді, бірақ оның қорытындысына көптің көңілі толмайтын секілді. Жұрт сайлаудан ештеңе өзгермейді дегенді алға тартады. Дауыс бердім, бұл менің борышым, бірақ ешқандай өзгеріс жоқ, жай ғана ротация. Кез келген өзгеріс жақсылықтың бастамасы. Бәрі бұрынғыдай, бәрі сол адамдар. Футболдағы секілді тек жейделерін ғана ауыстырған. Латвия халқы да парламент депутаттарын таңдады, алайда оның қорытындысы көпке тосын сый болды. Неге десеңіз, соңғы жылдары үнемі жеңіске жетіп жүрген келісім партиясы бұл жолы 5%-дық межеден аса алмай қалды. Сөйтіп сейімге, яғни парламентке өте алмады. Оның себебі аталған партияның ресейшіл болуымен байланысты. Жалпы Латвиядағы сайлау Еуропадағы энергетикалық дағдарыс пен Украинадағы қарулы қақтығыс өршіп тұрған кезде өткендіктен кейбір партиялар өз бағдарламасында ұлттық қауіпсіздікті күшейтіп батысқа бетбұрыс жасау керек деген мәселелерді көтерген болатын. Сондықтан ресми Киевті қолдап ресейдің оқшалануын жақтайтын жаңа бірлік партиясы жеңіске жетті. Оған сайлаушылардың 19% дауыс берді. Азамат, менің бүгінгі айтарым осы, сөз кезегі өзіңде.
Қадырлы көрермен, Шартара байдарында ақпарат бөліскен әріптесім Ғани Мұқашұлы болатын. Біз әрмен қарай хабарымызды жалғастырамыз.